Баршаңызға сәлем, каналымның құрметті көрермендері. Сіздермен Динара. Бүгін мен сіздермен дәмді және қою мампар сорпасының рецептімен бөліскім келеді. Алдымен қамырды дайындаймын. Ол үшін керек ингредиенттер ол жұмыртқа және ұн. Жұмыртқаны ыдысқа бөліп, қажетті мөлшерде ұн қосамын. Менің ойымша, бұл қамырды дайындаудың ең үнемді әдіс. Қамырды біртекті болғанша илеймін. Қамыр орташа жұмсақ болу керек. Қамырды полиэтиленге орап қалдырамын, ал әзірше сорпаны дайындаймын. Сорпаға қажетті ингредиенттер ол ет, пияз, болгар бұрышы, қызанақ, сұйық май, сарымсақ, кинза, томат пастасы және картоп. Барлық ингредиенттерді алдын ала 4 бұрышты турап дайындап қойдым. Майды қыздырып, алдымен етті қуырамыз. Барлық ингредиенттерді орташа отта дайындаймыз. Еттің суы тартылғанша қуырып аламыз. Майдалап туралған сарымсақты қосамыз. Сарымсақтың иісі шыға бастағанда туралған пиязды қосамыз. Әр ингредиентті салғаннан кейін жиі араластыру қажет. Пияз қызара бастағанда қызыл және жасыл болгар бұрыштарын, қызанақтарды, томат пастасын және кинзаны қосамыз. Содан кейін тұз қосып, туралған картопты қосамыз. Салған ингредиенттердің бәрін 5 минуттай қуырып аламыз. Су құйып, бетін қақпақпен жауып, қайнағанша күтеміз. Қайнаған бойда жиналған көбікті алып, баяу отта қалдырамын.
Әзірше қамырды жайып, жұқа жолақтарға кесіп, ал жолақтарды 4 бұрыштап кесемін. Қамырды жайған кезде үстіне ұн себу керек. Сорпаға қамырдың тең жартысын ғана қостым. Ал екінші бөлігін кептіріп қойдым. Әбден қайнаған және дайын болған сорпаға дайындалған қамырды қосамыз. Салған қамырды бірден араластыру қажет. Немесе аздан салып араластыру керек, өйткені салған қамыр бір-біріне жабысу мүмкін. Сорпа қайнағанша қамырды араластырамыз. Кейін баяу отта қамырды шамамен 10 минут пісіреміз. Жиі араластыру керек. Мампар сорпасы дайын, өте дәмді және қою болып шықты. Менің ойымша, бұл мампар сорпасы ешкімді бейжай қалдырмайды, барлығына ұнайды. Әсіресе тағам жақсы ниетпен және махаббатпен дайындалған әр адамның көңілінен шығады. Мен ұсынған рецепт бойынша отбасыңызға дайындап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздерге ұсынған рецепт және видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып тіркеліңіздер.